Ежелгі Отырар қаласына жақын жерде орналасқан бұл зәулім кесене бүкіл әлем мұсылмандары зиярат ететін қасиетті орын болып саналады. Мұнда Мұхаммед пайғамбардың елшісі, сонымен қатар Қожа Ахмет Яссауидің рухани тәлімгері болған Арыстан баб жерленген. Кесененің сыртқы құрылысы әдеттегі мазарлардан өзгеше. Азан шақырылатын мұнаралардың қалыбы бақылау мұнараларына ұқсас келеді. Ғимараттың тағы бір ерекшелігі ислам мәдениеті мен еуропалық сәулеттің сарынын ұштастырған кең қақпасында. Ішінде қабірхана мен мешіт бар. Қабірлердің ең үлкені Арыстан бабқа тиесілі болса, өзге екі қабірде Лашын баб пен Қарға баб жерленген. Аңыздарға сүйенсек, ардақты пайғамбарымыз құрма жеп отырғанда, оның құрмаларының ішіндегі біреуі пайғамбардан кейін 4 жыл өткен соң дүниеге келетін мұсылман Ахметке арналғандығы жайлы аян беріледі. Сол кезде құрманы табыстау міндеті Арыстан бабқа жүктеледі. Араға бірнеше ғасыр салып ұзақ жасаған Арыстан баб бұл құрманы Қожа Ахмет Яссауиға табыс етеді. Жалпы өңірімізде көптеген киелі нысандар, тарихи ескерткіштер мен тарихи орын алған сондай тарихи орындар өте көптеп кездеседі. Соның бірі түркілер төрі Түркістанымыздағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі сонда 14-ші ғасырда бой көтерген. Мінекей осынша ғасыр өтсе де өзінің сапасын жоғалтпай сақталып келеді. Әлі де ешқандай құрылыс жұмыстары жүрмесе де, әлі де өзінің мән-маңызымен, тарихи бір құндылығымен, әлі де шетелден келетін туристерге жаңағы өзінің тың ақпараттарымен бөлісіп жатамыз осы кесене туралы. В 1396 жылы Орта Азияның билеушісі Ақсақ Темір Қожа Ахмет Яссауидің ескі мазарын орнына жаңа кесене салу жайлы бұйрық береді. Орта ғасырларда бой көтерген ең керемет сәулет өнерінің бірі саналатын аталмыш кесене салынып жатқан кезде қайта-қайта құлап қала берген екен. Сонда ұлы билеушінің түсінде бір ақсақал аян беріп, Қожа Ахметтің Арыстан атты ұстазы болған, сондықтан әуелі Арыстанға, сосын ғана шәкіртіне кесене салындар депті. Бұл түсті көрген Әмір Темір көріпкерлерін шақыртып алып түсін жортады. Арыстанның қабірін қалай табамын деп олардан ақыл сұрайды. Көріпкерлері жұма намаздан соң Қожа Ахмет Яссауидің қабірінің басына екі құс келіп қонақтайды. Сол құс ұшып Арыстан баптың басына барады. Осылайша табасын деп айтқан екен. Арыстан баптың сүйегі жерленген жер осылайша табылғанға ұқсайды. Кесенеге келген адам орталық залға бас порталдың сәнді есігі арқылы өтеді. Қазандық Қазақстан мен Орта Азияда кірпіштен өрген күмбездердің ішіндегі ең үлкені. Бұл бөлмеден өткен соң оюмен өрнектелген ағаш есік арқылы Қожа Ахмет Яссауидің мүрдесі орналасқан бөлмеге кіруге болады. Қазандықтан өзге бөлмелерге қарай қос қатарлы 8 дәліз тарайды. Бұл дәліздер ғимаратты 8 дара бөлікке бөледі. Әр бөлікте архитектурасы да, пайдаланатын мақсаты да әр қилы бөлмелер бар. Оңтүстік батыс бөлікте мешіт орналасқан, ал оңтүстік шығыс бөлікте халимхана бар. Халимханада дүйсенбі мен жұма күндері кедей кепшік пен дәруіштерге тегін үлестірілетін халим тамағы әзірленетін болған. Солтүстік шығыс бөлікте құдыққана, ал оңтүстік батыс бөлікте үлкен ақсарай орналасқан. Оңтүстік батыс және солтүстік шығыс жақтарының орта тұсында Кішақ сарай мен кітапхана орналасқан. Кесененің сырт қабырғаларының көмкерілуі үш бөлікке жіктеледі. Оның орта бөлігінде үлкен көлемде өрнектелген жазулар түсірілген. Жоғарғы жағына эпиграфтық фриз, төменгі бөлігіне тас кенелер жүргізілген. Ғимараттың солтүстік бөлігіндегі екі бұрыштың екеуінде цилиндр түріндегі діңгектер бар. Бұл діңгектерге куфа қаріпімен жазылған жазулар мен ою өрнектер түсірілген. Әмір Темірдің кезінде бас порталдың тек нұсқасы ғана барды. Оның құрылысы 1583-98 жылдар аралығында Бұхарды билеген Абдолла хан аяқтады.
Абдулла хан заманында жөндеу жұмыстарын арнаған ағаш діңгектер бүгінге дейін сақталған. 19-шы ғасырда Қоқан билігі тұсында мұнаралар мен порталдар қарапайым қорғану орындары ретінде салынып, қам кесекпен қоршалып кесене қамалға айналдырылған. 16-шы ғасырдан бастап кесененің жекелеген бөлмелеріне әйгілі адамдардың сүйектері қойыла бастады. Қазіргі белгілі болып отырған мәліметтер бойынша кесенеде және оның айналасында 232 адам жерленген. Олар діни рухани тұлғалар, темір шайбан әулеттері мен Қазақ хандығы тұсында жерленген хандар, сұлтандар, билер, батырлар. Сонымен қатар әзіз аналар, датқалар, болыстар мен игі жақсылар жерленген. Қазақтың есім ханы мен Абылай ханы бастаған 21 ханға дәл осы жерден мекен бұйырған. Қожа Ахмет Яссауи 63 жаста қайтыс болған, Мұхаммед пайғамбардың жасына толғанда, пайғамбарға көрсетілген құрмет ретінде қалған өмірін жер астында өткізуді қалайды. Сол себепті Яссы қаласында арнайы халуат мешіті тұрғызылады. Халуат сөзі арабша хулу әтуі, жалғыз жерге өмір сүруге ұмтылу деген сөзден шыққан. 12-ші ғасырдан 20-ші ғасырдың 40-шы жылдарына дейін мұсылмандардың құдайға құлшылық ететін орны болып келген жартылай жерасты мешіті Ахмет Яссауи кесенесінен оңтүстік-батысқа қарай 120 метр жерде орналасқан. Құрылысты салу барысында адам өмір сүру үшін және діни әдет-ғұрыптарды орындауы қажетті нәрсенің барлығы қарастырылған. Мұнда жер астындағы Қожа Ахмет Яссауи салдырған бір аудандық ғар бөлмесіне қоса мешіт бөлмесі, жамағатхана залы, қызметкерлерге арналған ходжа бөлмелері, ыстық су дайындайтын, жуынатын, дәрет алатын бөлме ескерілген. Қожа Ахмет Яссауи жер асты мешітінде отырып, Диуани Хикмет еңбегін жазды. Бұл еңбекте ақиқатты іздеп табу, адамның өмірінің таза болуы сияқты құбылыстарды ислам дінінің шарттары арқылы түсіндіруге тырысты. Шығыс моншасы кесененің оңтүстік батыс бетінен 80 метр қашықтықта жартылай жер астында орналасқан 5 күмбезді 9 бөлмелі құрылыс. Археологтардың айтуы бойынша монша 1580-1590 жылдары Абдулла хан тұсында кесенеге зиярат етіп келуші көпшілік қауымға арналып салынған көрінеді. Себебі оның ішкі немесе сыртқы құрылысында ешқандай әшекейлі ою өрнектер салынбаған. 16-шы ғасырға тән архитектуралық ескерткішті 1975 жылға дейін жергілікті халық монша ретінде пайдаланған. Әртүрлі кезеңде, әртүрлі мақсатта пайдаланған монша 9 бөлмеден тұрады. Олар жуыну бөлмесі, ыстық, салқын су бөлмелері, массаж және тағы да басқа бөлмелерден тұрады. Жылыту жүйесінің құрылысы өте шебер жасалған. От жағатын бөлмеден бөлінген ыстық ауа жерасты түтікшелер мен барлық бөлмелерді еденнің асты арқылы жылытады. 1979 жылдан бастап ескерткішті сақтау мақсатында музейге айналдырып мемлекет қарауына алынды. Адам тәнінен тердің көптеп бөлінуі арқылы организмде қышылдану процесі күшейеді, зат алмасу ұлғаяды, бүйректің жұмысы жеңілдейді. Жылылық пен суықтықтың кезек алмасуы нәтижесінде терідегі дем тесіктері біресе кеміп, біресе тарылып, қан айналымымен жүрек қызметі жақсарады. Күлтөбе – Қазақстанның оңтүстігіндегі көне қаланың орны. Түркістан қаласында Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне жақын орналасқан тарихи қалашықта 20-шы ғасырдан бастап қазба жұмыстары жүргізіле бастаған. Күлтөбе қалашығы тарихи объектілерін қайта қалпына келтіру жобасы аясында 2019-2021 жылдар аралығында зерттеу жұмыстары жүргізіліп, кешен аумағы 27 гектарға теңестірілген. Қала ежелгі Сармат ханлы кезеңінде рухани әрі діни орталық, түркі кезеңінде шағын бекініс, орта ғасырларда мәдени сауда орталығы, ал Қазақ хандығы мен жоңға шапқыншылығы тұсында саяси экономикалық орталық қызметін атқарған. Қазіргі таңда қала аумағында археологиялық қазба жұмыстары өз жалғасын табуда. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған, түріктің тәңірі берген несібесі ғой деп мағжан жырлаған қасиетті мекеннің тарихы бай, тағылымы терең.